Хабар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Қазақстанда COVID-19 анықтауға арналған тест жүйелер әзірленді. Осыған байланысты мемлекет басшысы Масғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығының ұжымдарына құттықтау хат жолдады. Екі ғылыми орталықтың ел игілігі жолындағы жұмыстарына табыс тілеп, алғыс білдірді. Ғылыми институттардың ұжымдарын COVID-19 коронавирусына анықтауға арналған диагностикалық тест жүйесін әзірлеуімен құттықтаймын. Аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығы мен ұлттық биотехнология орталығының ғалымдары халықаралық стандарттарға сай келетін қажетті тест жүйесін қысқа мерзімде жасап шықты. Сіздердің жетістіктеріңіз отандық биомедицина саласының бәсекеге қабілеттілігі жоғары екенін көрсетеді. Әлемге тараған коронавирус індетіне қарсы күрес жүріп жатқан кезде бұл жаңалықтың ұсынылуы өте маңызды болып отыр. Әзірленген тест жүйесі мыңдаған азаматымыздың өмірі мен денсаулығын сақтап қалуға көмектеседі деп сенемін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Соңғы үш күнде 42500.еңбек.кз порталына 1 284 000 өтініш келіп түскен. Олардың ішінде шын мұқтаждар да, өмірінде ешқашан банкте есеп шот ашпағандар да, 42500 теңге алу үшін жеке кәсіпкерлік ашып қойған азаматтар да болған. Нақты өтініш бергендердің саны 938000 адам. Демек, бір адам бірнеше рет өтініш берген жағдайлар тіркеліп отыр. Мұндай жағдайда 42500 теңге бірнеше рет төленбейді. Ал өтініш берген кезде банкте шотыңыз болмаса, шотты көрсететін жерге ештеңе көрсетпейсіз. Талапқа сай болған жағдайда сізге 42500 теңге тағайындалып, есеп шот ашылғанша бір ай күтіледі. Есеп шот ашылғаннан кейін төлем аударылады. Осыған байланысты Біржан Нұрымбетов банктерге үндеу жасады. Біраз азаматтарымызда үш кезеңде мен бүкіл банктерге үндеу жасағым келіп отыр. Қазіргі осындай қиын кезеңде біз секілді бір терезеден халықтың өтінішін қашықтан удаленно қабылдап, олардың мәліметтерін алып, есеп шотын сырттай енгізіп, жасап, карточкаларын әзірлеп, үйлеріне жеткізіп беру әрекеттерді жасауға болады. Соған мен шақырам. Қазір Қазпочта, халық банктер сонымен айналысып отыр. Басқа банктерді осы бізбен бірлесіп, халыққа көмектесіп, осында әрекет жасауға шақырам. Елімізде қашықтан оқыту басталды. Бүгіннен бастап 1 миллионға жуық оқушы таңертең 9:00-ден 14:30-ға дейін Балапан және Ел арна телеарналары арқылы білім алады. Бастауыш пен 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылар таңертең оқыса, жоғары сынып оқушылары түстен кейін оқиды. Бұл жайлы Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі қашықтан оқытудың аралық көрсеткіштері атты онлайн мәлімдемесінде атап өтті. Шолпан Каринованың айтуынша, телеарнада көрсетілетін бағдарламалардың кестелері алдын ала таратылған. Соған сәйкес әр сынып өзіне арналған бейне сабақтармен танысады. Берілген 10 минуттық сабақта балалар керекті ақпаратты алып, әрі қарай мұғалімдермен тікелей байланыс жасайды. Мектептердегідей қатып қалған қағида жоқ, әр мұғалімге шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік берілді. Оқушыларға эмоционалдық жағдай жасап, кері байланыс жасаулары қажет. Оқушы теледидардан сабақты көріп қана қойып, болды осымен сабақ бітті деген емес. Әр мұғалім бүгіні біледі, оның әр қарай жұмысы бар екен. Кейін оқушылар түсінгендігі жайлы өзінің орындаған тапсырмалары бойынша мұғаліміне әрине кері байланысты беріп отырады. Одан басқа электрондық платформаларда, цифрлық платформаларда да сабақтар жүргізіліп жатыр. Білім Ленд, Дарын онлайн, күнделік электрондық платформалары тегін түрде беріп жатыр деп айтқан болатынбыз. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 20 адам тіркелді. Олардың 16-сы Қарағанды, екеуі Маңғыстау, біреуі Жамбыл, тағы біреуі Шығыс Қазақстан облыстарында тіркелді. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 604-ке жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 45 науқас бұл дерттен сауығып шықты. 6 адам көз жұмды. Құрғыр індет 6-шы адамды жалмады. Кеше Шымкент қаласында коронавирустан бір адам көз жұмды.
бұл мегаполисте тіркелген алғаш көлім. Ақпар бойынша қауіпті індеттен көз жұмған ер азамат 1964 жылы Түркістан облысы Мақтарал ауданында туған. Науқасқа 3 сәуірде Шымкент қаласында коронавирус инфекциясы диагнозы қойылған. 56 жастағы ер адамның өліміне себеп артериялық гипертензия мен туберкулездің, қант диабетінің қалпына келмеуіне байланысты науқастың тыныс алуы қиындаған. Науқас бірінші сәттен бастап өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Өткізілген қарқынды терапияға қарамастан ер адам 5 сәуірде көз жұмды. Айта кетейік, бұл коронавирус індетінен көз жұмған Қазақстандағы 6-шы науқас. Осы кезге дейін Нұр-Сұлтан, Түркістан, Қарағанды облыстарында әрқайсысынан бір-бір өлімнен, ал Ақмола облысында 2 қайғылы жағдай тіркелген. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1 300 000-ға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 70 183 адамның өмірін жалмаған, ал қауіпті кеселден 269 494 айығып қатарға қосылыпты. Жер шаханда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 208 елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Аспан асты елі Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 15 887. Дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 390, Қырғызстанда 200-ден асса, Ресейде 6 343 жағдай тіркелген. Түркияда бір тәулікте 3 000-нан артық тұрғын коронавирус жұқтырған. Австралия ғалымдары зертханалық жағдайда паразитке қарсы имермектин дәрісі коронавирусты өлтіретінін анықтады. Нәтижесінде ол 2 күннің ішінде COVID-19 жасушаларының бөлін тоқтатқан. Алайда оның адамға қолданғанда қандай нәтиже беретіні әлі белгісіз. Сондықтан ғалымдар зерттеуді одан әрі жалғастыруды көздеп отыр. Яғни зертхана жағдайында қолданылған дәрі мөлшерін адамдарға пайдалануға бола ма, жоқ па, соны анықтамақ. Ақш фермерлері таза сүтті жер астындағы кәріз жүйесіне төгуге мәжбүр. Өйткені бұл елде пандемияның кесірі ауыл шаруашылық саласына да тиді. Салдарынан аймақтағы шаруалар күн сайын ондаған литр таза сүтті пайдаға жарата алмай кәріз жүйесіне төгіп жатыр. Шаруа қожалары COVID-19 індетінің кең етек жаюынан аймақтағы сүт өнімдеріне арналған қаптама мен ыдыс шығаратын бірнеше шағын кәсіпорынның жабылғанын айтады. Тіпті дүкендердің біразы да жұмысын тоқтатқан. Мамандар ел аумағы бойынша сүт өнімдеріне сұраныс көп болғанымен жұмыстың бір тәртіпке салынбауы кесірінен сүт өндірісі ақсап қалды дейді. Ал ақштағы ең үлкен көрме орталығы ауруханаға айналды. Чикаго қаласында орналасқан ғимаратта қазір құрылыс жұмыстары қызып жүріп жатыр. Емхана 3000 науқасты қабылдауға арналған. Қала билігі алдағы апталарда COVID-19 жұқтырғандардың саны артады деп отыр. Өйткені бұл елде жұқпалы індетке шалдыққандардың саны көш бастап тұр. Сондықтан ең үлкен көрме орталығы карантиндік аймаққа айналып отыр. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қазір ғана келіп түскен ақпарат. Елімізде коронавирус жұқтырған тағы 25 адам тіркелді. Олардың 19-ы Ақмола облысында, Жамбыл облысында 6-ы тіркелді. Жалпы еліміз бойынша тәж тажалын 629 адам анықталып отыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Абай бейнесі сурет әлемінде. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай кәсіпқой суретшілердің ұлы тұлғаға арналған портреттері көркемөнер галереясында қойылды. Аталған көрмеге облыстың аудан қалаларынан 50-ге жуық қолөнер шеберлерінің туындылары таңдалған. Абай шығармашылығы әлем мәдениеті тарихындағы теңдесі жоқ мұра. Ал оның шығармашылығын қылқалам тілімен сөйлету екінің бірінің қолынан келе бермейді. Облыстық мәдениет басқармасына қарасты көркемөнер галереясына қойылған мына туындылар осының айғағы. Ақынның табиғат тақырыптары мен жан-жануарлар желісінде жазылған өлеңдерін суретшілер портрет аясында майлы бояумен бейнелеген. Жаз, қыс, жылқысыны, балалар арасындағы Абай бейнесі мазмұнында салынған суреттер айрықша өнер туындысы.
Қазақстан Республикасының суретшілер одағының мүшесі Сымбат Сәрсенбаеваның туындысы қансонарда бүркітші шығаданған. Абай Құнанбайұлы өзінің өлең жолдарында аңшының, бүркіттің, түлкінің табиғат көрінісін өлең жолдарымен жеткізсе, Сымбат Сәрсенбаева кәсіпқой суретші оны қылқалам арқылы майлы бояумен осылайша өз туындысында жеткізе білген. Сондай-ақ бұл жерде Хәкім Абайдың оқушылар, студенттер, кәсіби суретшілер салған 20-ға жоқ портреті бар. Олар ақын бейнесін тек майлы бояумен ғана емес, ағаштан ойып шегеменде жасаған. Айта кетейік, Алматы облыстық көркемөнер галереясы 3 қабаттан тұрады. Аталған мекеме қорында 570-тен астам көркем туынды сақталған. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Әзірге келіскен ақпараттар легі осындай, біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарды қайтадан жолығатын боламыз.